Қара Еділ. Қандай керемет қыз батыр, е? Бұл мен кеттім барып тағы. Е? Мен ғой бірінші көрген. Ал жарайды ал сен. Мен дағы екінші болайын. Бірақ ол қыз бәрі менікі болады. Давай екеуміз барайық. Давай. Давай. Қарындас, саламатсыз ба? Бұл біздің меню. Бүгін сізден тапсырыс алатын осы ресторанның ең әдемі официанты ол. Ол мен, қарындас. Саламатсыз ба? Жалпы есіміңіз кім болады, қарындас? Менің есімім Айгүл. Қалай, қалай? Айгүл? Қой, болмайды. Мен мамамның аты Айгүл. Қарындасының аты Айгүл. Еші, ана үйдегі жүрген братишкамның аты Айгүл. Қарындас, танысып қояйық, атым Айгүл болады. Қуаныштым. Қуаныштым. Мен де қуаныштым, қарындас. Жалпы... Қарындас, қарындас, тоқтаңыз. Бүгін сізде не только тапсырыс аламын, еще сізге керемет бір шоу көрсетемін. Дайынсыз ба? Жалпы, қарындас, шоуды біздің ресторанның кез келген қызметкерлері сізге көрсетеді. Сол себепті мен сізге өзімнің атымнан 5%-дық жеңілдік ұсынам, қарындас. 5%? Қазақтың саны 7, сонымен 7% пайыздық. Ей, қазақтың саны 7 емес, 10. Сол себепті менің атымнан сізге 10%-дық жеңілдік, қарындас. Тамаша. Не тапсырыс беруге кеңес бересіз? Мысалы, нандан көріңіз. Стейк из сердца. Қалай қарайсыз? А ол сонда ненің жүрегі? Ол менің жарты жүрегім. Қарындас, жалпы қазақтар ешектің жүрегін жемейді. Қарындас, мен сізге оданда тынық мұхитынан ауланып алынған кереметтей балықтың тамағын ұсынам сізге. Қарындас, себебі балықтың ішінде фосфор деген элемент бар. Ал фосфор деген элемент, ол жарқырап, жайнап тұрады. Сіз мынау керемет, нәзік тістеріңізбен фосфорды жеген кезде, анау көзіңіз сияқты мөлтілдеп, аузыңыздан, көзіңізден, аузыңыздан, көзіңізден жалт-жұлт етіп, жанып, керемет болып тұрамай ма, қарындас? Әрине, тамаша, иә. Өкінішке орай, мен балық жемеймін. Қарындас, қараңыз, ең дәмді салат. 5 перепелинг яиц. Мелко нарезанная картошка, посыпана зеленым горошком. И все это французским майонезом залито. Жалко, оливьені ол біздің стандарттық салат, қарындас. Мен сізге айтайын, оливье не алыс? Мен оданда сізге жаңағы балықтың қап-қара икрасынан фреш ұсынам, қарындас. Кабачковый икран не алыс, қарындас? Оданда мен сізге фреш жасап берейін. Фрештің арасында манго қосылған, апельсин, алма. Ишак, мультивитамин не ақпиқат етіп атсың оған. Қарындас, мультивитамин деген ол тетрапакетте. Ал тетрапакет ол біздің складта толып жатыр, тышқандар ішіп атыр оны. Ол сіздің денсаулығыңызға зиян ғой, қарындас. Мен сізге айтайын, сіздің денсаулығыңыз мен үшін өте қымбат, қарындас. Сіздің денсаулығыңыз ол менің денсаулығым, қарындас. Құдай сақтасын. Қарындас, сифилис, грыжа не қыласыз бұны? Одан да көрмен сізге бір ұсыныс беремін, қараңыз. Раниковада добытая на 75 тысяч километров над уровнем моря. Его пьют единороги и тибетские жители, живущие по 400 лет. Қалай? Тибеттің суы қашаннан бері краннан шығатын болған? Тоқтаңыз, қарындас. Предлагаю вам вино. Грузинское вино 1789 года, из которого пил сам Иосиф Сталин. Ашып кеткен вино неғылас баяғдан бері тұрған. Мен сізге айтам, қарындас, қазақтың шайынауын содан артық нәрсе жоқ. Шай? Иә. Жаңа вино жайында не? Вино ма, керемет, керемет вино. Қараңыз, бір стакан қымбат емес. Қарындас, тапсырыс берсеңіз беріңіз, бермесеңіз шығыңыз ресторандан. Ағай, қалай сөйлейсіз, біздің клиент емес па? Қайда клиент, күнде көремін, чайка ғой. Айттым ғой, айттым ғой. Ағай бар ғой, жаңа сіздің кабинетіңізде ғана Сталиннің виносын предлагать еттім. Шайка екенін мен білдім де айттым маған. Жүр кеттік десем қоймай қойды өз. Мен барып апсуды жетем, мен барып апсуды жетем деп өзің қоймай қойды. Нан ұрсын ағай. 10% скинг кім жасаған, е? Өзің ғой, өзің маған айта бердің ғой қайта-қайта. Ергеше. Қарындас, тапсырыс бересіз ба? Мен бермесеңіз шығыңыз. Шығыңыз.